өнер саласындағы өзекті мәселелер осындай жоғары деңгейде көтеріліп, қордаланған проблемалардың шешімін табу жолдары бірге қаралып жатқаны көп ұзамай өз нәтижесін берері сөзсіз. Министр Мұхтар Абрарұлы егжей-тегжейіне дейін талдау жасағандай театр саласының проблемасы шынында да көп. Бір спектакльді сахнаға шығару үшін ұжымның әр қызметкерлерінің үлкен еңбегі бар. Бірақ шынында да жалақысы төмен. Әсіресе жас мамандардың. Осы категориядағы жас таланттарды жатақханамен, пәтер мәселесімен қамтамасыз етсек, олар әрине алаңсыз жұмыс атқарар еді. Бүгінде театрда кім жұмыс істейді деген сұраққа мынандай жауап беруге болады. Театрда өз өмірін тек театрмен байланыстырған, өз жұмысын жүрегімен сүйетін, көрерменнің ыстық ықыласына бөлену үшін өзін-өзін қамшылап жүрген, барды қанағат тұтқан, бала көңілді өнер адам жұмыс істейді. Олар сынау қиын қыстау 90-шы жылдарда айлап жалақы алмаған кезде де театр есігін жауып кетпегендер. Олар шын мәнінде өзін ұлы өнерге арнаған адамдар. Сол буын, аға буынның жанында бүгін тәлім тәрбие алып сахнада бірге жүрген жастарымыз да көбейіп келеді жыл сайын. Оңтүстік Қазақстан облысында 8 театр бар. Оның 4-теуі тәуелсіздік жылдары ашылған болатын. Онда бүгінде 841 адам қызмет атқарады. 264-і 29 жасқа дейінгі жастар. Соңғы жылда театр саласына 113 жас маман қабылданды. Жас мамандардың театрға жұмысқа көптеп келуі де заңдылық. Себебі әр театрдың жанында бүгінде жастар студиясы тұрақты жұмыс атқарады. Егер бұрынғы кездегідей ауылдық жердегі халық театрларына қолдау көрсетілсе, және оған байланысты нормативтік құжаттар қабылданса, әрине ауылда жүрген таланттар үлкен сахнаға ұмтылар еді. Біздің де түпкі мақсатымыз осы. Облыс көрермені жылында 45 жаңа спектакль тамашалайды. Ең үздік спектакльдер көршілес облыстармен Алматы және Астана қалаларында тұрақты гастрольге шығып тұрады. Жалпы 2013 жылдың өзінде облыстық театрлар 95 гастрольдік сапарда болды. Ол аудан қалаларды бірге қосқанда. Республикада министрлік тарапынан көптеген конкурстар ұйымдастырып келеді. Сол конкурстардың барлығына біздің театрлар қатысып, жүлделі орындарға ие болып келеді. Жеңімпаздар тіпті халықаралық байқауларға да шығып жүр. Мысалы, өткен жылы өткен Санкт-Петербургте халықаралық байқауда біздің опера балет театрының әртістері бас жүлдені жеңіп алып, Италияда өткен конкурста 2-ші орынға ие болды. Жас таланттарды қолдау мақсатында облыстық бюджеттен осындай дәрежелі байқауларға қатысу үшін арнайы қаржы да қарастырылып келеді. Облыста 8 театр болған соң жыл сайын бір театрдың базасында театр көктем фестивалі өткізіліп тұрақты. Жаңа драматургия деген конкурстың арқасында жаңа авторлардың шығармалары сахнаға жол табуда. Театрлардың репертуарлары мәдениет басқармасының бұйрығымен бекітіледі. Сондықтан өткен жылдары өзбек театры Абайды, орыс театры Көксерек пен Қозы көрпеш Баян сұлу спектакльдерін қойған болатын. Театр күнделікті қамқорлықты қажет ететін сала. Біздің театрлар сол қамқорлықты облыс басшылығы тарапынан көріп те жүр, сезіп те жүр, пайдаланып та жүр. Біздің театрлардың барлығы жөндеуден өткен ғимараттарда жұмыс жүргізіп жатыр. Жыл сайын материалдық техникалық базасын нығайтуға қомақты қаржы бөлінуде. Биылғы жылы облыста жаңа театрдың құрылысы аяқталып, жылдың соңына дейін пайдалануға беріледі. Жалпы біздің облыста соңғы 3 жылда 22 жаңа нысан ашылды мәдениет саласына қатысты. Биылғы жылы да осы бағытта жұмыстар жалғасын тауып келеді. Осы сәтті пайдаланып тағы бір қуанышпен сіздермен бөліскім келіп тұр. Жыл соңына дейін Түркістан салтанаты сарайы ашылады біздің облыста. Сонымен қатар біздің облыста тағы 9-шы театр ашылатын болады. Ол би театры. Биылғы жылы күзде Шанин атындағы облыстық қазақ драма театры өзінің 80 жылдығын атап өтпек. Бұл театр академиялық атақ алуға әбден лайықты. Соған қолдау көрсетулеріңізді сұраймын. Тіпті тағы бір театр қызметкерлерінің мазасын алып жүрген бір мәселе ол мемлекеттік награда алу және атақ алу мәселелері.
Бар өмірін сахнаға арнаған облыстағы театрлардың артистерінің де ембегі бағаланып, лайықты наградаға ие болса деген тілек айтқым келіп тұр. Бүгінгі кездесуді пайдаланып, ұлтымыздың ұлы болу жолында ембег жасап жүрген баршаңызға алғысымды айтқым келеді. Рахмет тыңдағандарыңызға.